Қазақстанда ауаның ластану деңгейі жоғары. Бірақ бұл жағдай адам денсаулығына қалай әсер етіп жатқаны белгісіз. Өткені зерттелмеген. Жалпы еліміздегі ауаның сапасына қатысты шекті көрсеткіштер 2 жылдан кейін жаңарады. Себебі олар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ұсынған нормалардан әлдеқайда әлсіз. Экологтардың айтуынша, атмосферадағы ластаушы заттардың шекті мөлшерін қайта қарау үшін де алдымен ауа сапасы бойынша ғылыми зерттеулер жүргізу керек. Алайда бізде мұндай жұмыс жүргізілмейді. Экологтар мен бірнеше министрлік өкілдері осы мәселені бүгін бірігіп талқылады. Ластаушылардың адам организміне қаншалықты әсер ететінін туралы мәлімет береме, өйткені бұл жаңағы экологияның жаңағы адам ағзасына әсерін дәлелдеу үшін ғылыми зерттеулер қажет етеді. Ғылыми зерттеулер олар енді білмеймін оны толық айта алмаймын. Ғылыми зерттеулер неге жүргізбейді?